Саяси партиялардың мәжіліске өту шегін 7-ден 5% төмендетуіміз керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 7-ші шақырылымдағы парламенттің бірінші сессиясында осылай деп мәлімдеді. Сондай-ақ президент алдағы сайлау бюллетеньдеріне «Бәріне қарсымын» деген жазуды енгізуді жөн санайды. Қазақстандағы реформалардың басты бағдары саяси жаңғыру. Былтырғы саяси реформалардың алғашқы пакеті партияларға жаңа мүмкіндіктер беріп, парламенттік оппозиция құруға бағытталған. Бұл жолғы сайлаудан кейін партиялар өзгермесе де әйелдер мен жастар үшін 30% квота бөлудің арқасында партиялардың құрамы жаңарды. Біз осы жолғы сайлау науқаны карантин шектеулеріне қарамастан қаншалықты қызу өткеніне бәріміз куә болдық. Кейбір партиялардың мәжіліс пен мәслихаттарға өтуіне сәл ғана дауыс жетпей қалды. Олардың әрқайсысында белгілі бір саланы жетік меңгерген білімді, білікті азаматтарды бар. Солар парламенттің биік мінберінен айтылуға тиіс көптеген өзекті мәселелерді дер кезінде әрі орынды көтеріп жүр. Осындай партиялардың өкілдері парламентке өтсе, ондағы пікір таласты қыздыра түсер еді, ортақ жұмысқа тиімді болар еді. Олар заң шығару жұмысының сапасын арттыруға да сүбелі үлес қосары анық. Ал алдағы сайлауда заң шығарушы органның жұмысын жандандыра түсу үшін президент мәжіліске өту шегін 7-ден 5% дейін төмендетуді ұсынды. Яғни биыл әттеген ай деп қалған партиялар мен олар үшін дауыс берген сайлаушыларда да жаңа үміт оты тұтануы тиіс. Осындай шешімді қабылдайтын уақыт келді. Өйткені аталған норма заң жүзінде тіркелген партияларды алдағы сайлауларға қатысуға ынталандырады. Сондай-ақ елдегі саяси бәсекенің дамуына септігін тигізеді. Бұл бастама мемлекеттік саясатты жүргізу үшін халықтың пікірін неғұрлым көбірек қамтып, ескеріп отыруға мүмкіндік береді. Болашақта партия мүшелерінің тізімін және соған қатысты басқа да рәсімдерді онлайн форматта жасауға болады. Ал азаматтардың таңдау еркіндігін барынша қамтамасыз ету үшін президент сайлау бюллетеньдерінде «Бәріне қарсымын» деген жазуды енгізу керек деді. Әлемдік тәжірибеде адамның қандай да бір сайлауға келіспейтінін немесе үміткерлердің бәріне қарсы екенін заңды түрде білдіру құқығы екенінен қалыптасқан. Шын мәнінде баламалы пікір және бәріне қарсы дауыс беру ұғымы біз үшін де қалыпты нәрсе болуға тиіс. Сондықтан барлық деңгейдегі сайлау бюллетеньдеріне «Бәріне қарсымын» деген жазу енгізген жөн. Бұл бастама азаматтардың сайлау құқығын қорғауға жағдай жасайды. Таңдауы жоқтығын ресми көрсетудің өзі таңдау емес пе? Халықаралық тәжірибеге сай тағы бір ұсыныс – жастардың даму индексін енгізу. Президент депутаттарға жастардың әлеуметтік қызметтері деген ұғымды заң жүзінде рәсімдеуді тапсырып, қайырымдылық қызметін жүйелі қолдау мәселесін назарда ұстауды еске салды. Ал азаматтық белсенділікті арттыру үшін тағы бір маңызды қадам жасалмақ. Жыл басында мен кейбір заңнамалық актілерге қоғамдық кеңестер қызметі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы тиісті заңға қол қойдым. Сол арқылы қоғамдық кеңестердің өкілеттігін едәуір күшейттік. Енді азаматтық белсенділікті арттыру жолында тағы бір маңызды қадам жасалады. Бұл талқыланып жатқан қоғамдық бақылау туралы заң. Біз онлайн петиция институтында заң жүзінде рәсімдеуіміз керек. Бұл бастамалардың мақсаты мемлекет қызметінің тиімділігін арттыру, шешім қабылдауға азаматтық қоғамды тарту. Адам құқығын қорғау саласында жетілдіру қажет. Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде омбудсмен институты бар болғанымен оның әлеуеті әлсіз екенін сынға алды. Сондықтан көпке созбай омбудсмен туралы арнаулы заң қабылдап, бұл институтты ең алдымен өңірлерде дамытуды тапсырды. Өйткен аймақтардан шағым көп, халықтың көңілінен шықпайтын тағы бір сала сот жүйесі. Президент оны да жаңғыртуға пәрмен берді. Мемлекет тарапынан қолға алынған шараларға және жоғарғы сот төрағасының тікелей өзі күш салып жатқанына қарамастан, сот корпусының сапасына қатысты әлі де түйткілдер бар. Сот жүйесі жабық корпорация болмауы тиіс. Сондықтан сот корпусын едәуір жаңартып, оған түрлі құқық салаларының мамандарын тарту керек. Үміткерлерді іріктеген кезде олардың кәсіби тәжірибесімен қатар жеке қасиеттерін де ескерген абзал. Бұл жұмыс бұқаралық ақпарат құралдарында